Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ақбота. Достар, бүгінгі видео «Мен туралы фактілер» деп аталады. Ендеше бастайық. Мен туралы ең алғашқы факт: менің толық аты жөнім Ақбота Мүсірепқызы. Менің жасым 11-де, яғни мен осы 2020 жылы 12-ге толамын. Мен 2008 жылы 20 наурыз күні дүниеге келдім. Руым керей. Қарағанды облысы, Теміртау қаласында тұрамын. Теміртау қаласы, номер 9 мектеп лицейі, 6 ә сынып оқушысымын. Математика және үйден шықтыру сабақтарын жақсы көремін. Сары, жасыл, ақ түсті жақсы көремін. Менің жаман әдетім жылауықтық және көп ашуланамын. Менің жан достарым Нұргүл және Аида. Мен әдемі сурет сала алмаймын, бірақ мен далада серуендегенді, қыдырғанды жақсы көремін. Өзімнің жеке күнделігіме сыныптағы ең әдемі сурет салатын қыздарға сурет салғызғанмын және солардың арасынан маған осы сурет қатты ұнайды. Болашақта әнші немесе актриса болғым келеді. Мен лайк, тик-ток түсірмеймін, тіпті қарамаймын да. Мен тәттілерді өте қатты жақсы көремін. Үйдің тұңғышымын, яғни үйдің үлкенімін. Біздің үйде 5 бала бар, яғни соның бірі, яғни кенжесі. Менің хоббиім бисерлерден заттар жасау және телефонда отыру деуге де болады. Боянғанды қатты ұната қоймаймын. Осымен бүгінгі видео аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.